Сайрам ауданның экономикасы тұрақты даму үшін жаңа жұмыс орындарын құру, кәсіпкерлікті қолдау, инфрақұрылым жерлерін жаңарту қажет. Бұл міндетті Нұр Отан партиясының аудандық филиалы өзінің сайлау алды бағдарламасында алға қойып отыр. Міндетіміз сол депутаттарында мына билікпен халықтың ортасында алтын көпір бола білуіміз керек. Халықтың мұң-мұқтажын біліп келіп билікке жеткізуіміз керек, жақсылап көрсете білуіміз керек. Бағдарламаны тағы да күшейтіп, алдағы 5 жылда не істейді, қанша елді мекенге су кіреді, қанша елді мекенге газ кіреді, қанша елді мекенге көше кіреді, осының бәрі Нұр Отанның партияның алға қойған міндеттерінің бәрі. Нұр Отан партиясы елбасы ұстанған бағыт-бағдардың төңірегінде ынтымақтасуға бірігуге үндейді. Саяси бағыттың сабақтастығы мен тұрақтылығын қолдайды. Билік пен бұқараның арасындағы алтын көпірге айналған Нұр Отан партиясының азаматтық қоғамда орны бөлек. Халықтың сенімді саяси ұйымы бола білген Нұр Отан партиясының мүшелері ел үшін адал еңбек етіп, аудан дамуына өз үлесін қосуға дайын екендіктерін жеткізді. Әлеуметтік жағдайын дұрыстауда Нұр Отан партиясының үлкен бағдарламасы бар. 150-200 жағдай адам қабылдайтын үлкен поликлиника салынуы керек. Қазір ақшы күндегіде естеріңізде болса, білетін болсаңыздар, үлкен емхана салынды. Енді осында емхананы ауданның орталығында да салынуы керек жоба бойынша. Оның бәрі осы халықтардың жағдайын жасауға, денсаулығын сақтауға үлкен атқарылатын істер. Үлкен бағдарламасы бар. Сол бағдарламаны ары қарай Нұр Отан партиясы қолдайтын болса, соған дауыс беретін болса, ары қарай осылардың бәрі іске асады деп ойлаймыз. Нұр Отан партиясының алға қойған міндеттері халықтың күнделікті өмірімен тығыз байланысты. Сондықтан әрбір тұрғынның көңілінен шығары сөзсіз. Үгіт-насихат жұмыстары барысында партияның 2025 жылға дейінгі бағдарламасы баяндалып, сайлаушылардың талап-тілектері тыңдалды. Ел азаматтарына дамудың 7 басымдықтары бағыты бойынша қарқынды жұмыс істейтін мүмкіндік туып отыр. Оны ұйымдастыру Нұр Отан партиясының алдында тұрған жауапты міндет, мүдделі мақсат. Қиындықты еңсеріп, жеңіске бірге жетеміз.